Kısa olimpiyada oyundarına sanaulu günler kaldı. Beijing'de ötkizilen dübirli dodağa öñir sportçısı Adil Galiahmetov de joldama iyelendi. Jerlesimiz sporttың short-track türinen el kurama komandası sapında öner körsetti. Al tağı bir maqtaulı jerlesimiz Abzal Ajgaliyev Kazakstan'ın kök tuğun alıp şıgatın boldı. Жерлесимиз Әділ Ғали Ахмет 12 жылдан бері уақытта спорттың шорт трек түрімен шұғылданып талай байрақты бәсекеде жүлдемен оралып жүрген оралдық оғлан. Оның осы спортқа деген сүйіспеншілігі бала жасынан артқан. Әрбір жаттығу жұмыстарынан қалмай, өзіне тапсырылған жаттығуларды мұқият меңгеруде. Өткен жылы Кореяда өткізілген әлем кубогында бірнеше қашықтықта тамаша өнер көрсетіп, күміс жүлдені олжалапты. 2021 жылы әлем кубогының 4 кезеңі өткізілді. Әр кезеңде төрткіл дүниенің ең мықты деген шорт-трекшілері қатысып, тамаша өнер көрсетті. 3 кезеңнің қорытындысында әділ жоғары көрсеткіш танытып, олимпиадаға жолдаманы жеңіп алды. Әділ мінезді спортшы. Алдына қойған мақсат үдерістерінен шығуға тырысатындығы биік белестерге жетелейді. Бапкерлердің нұсқауларын орындап қана қоймай, жаттығуларға белсене қатысатын көрінеді. Выносливый. Әділ өте шапшаң қимылдайтын спортшы. Қиындықтарға өте төзіммен қарайды. Өзіне берілген тапсырмаларды бұлжытпай орындап, жеңіске жетуге құштар. Олимпиададағы 3 қашықтықты да жақсы меңгерген. Біз Әділдің жеңісіне зор сенім білдіреміз. Әділ Ғалиахметов пе атанасы мен ағайын тумасы шын жан күйер болары анық. Егер де ол алдына мақсат қойса, міндетті түрде жетеді дейді әкесі. 2011-ден бастап осы шорт-трекпен шорт-трекке қатысып, содан жақсы нелер көрсетіп 2018-де неге 2017-де неге спорт школы Астанаға алып кетті. Содан деген спорт школыда сол Астанада бітіріп, содан кейін солтын Мадығали ағайдың несіне қолына солтын 2019-дарда сонда сол сборной Қазақстанға алынды. Содан бері енді неше жарыстарға барып жатыр. Енді бармаған ел жоқ енді. Қытай жеріндегі ақ олимпиадаға қатысу жерлестерімізді қолдау үшін елімізде челлендж ұйымдастырылды. Оның сапында белгілі спортшылар, блогерлер мен кәсіпкерлер және әншілер бар. Солардың бірі жаста болса, өнерімен танылған жерлесіміз Ержан Максим. Олимпиада ойындары төрткүл әлем көрсеткен айтулы спорттық шара. Миллиондаған қазақстандықтардың және жеке өзімнің атымнан Пекинде өтетін қысқы олимпиада ойындарында спортшыларымызға жарқын жеңістер тілеймін. Дәл 10 күннен соң ақ олимпиаданың салтанатты ашылуы, одан соң іле-шала олимпиада ойындары басталады. Жанкүйерлердің ізгі ілтипаты мен тілегі қазақстандық спортшыларға тың серпін берері анық. Ұлықпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.